Алматыда тәжік ауған соғысының ардагерлері жедел штаб құрды. Қазір олар қаладағы 4 аурухананы күзетіп тұр. Басқыншыларға тойтарыс беру үшін қару жарақсыз күн түн демей медициналық қызметкерлердің тыныштығын сақтауымыз қажет дейді штаб мүшесі. 100 адамды біз 4-4 топқа бөлдік. 30 адамнан 25-30 адамнан командир взводы сол штабпен келісім алдық. Жаңағы больницаларды 12-ші больница, 4-ші больница, 2 кішкентай балалардың больницаларын бәрін күзетке біз алып отырмыз.